Өзіңнің патшалығында отырған кезде мына дүниеде кімді Алла үшін сүйсең дейді. Кімді Алла үшін жақсы көрсең, Алла үшін бауыр болсаң кіммен? Өзіңнің патшалығында отырып, сол бауырыңды жәннатта отырып сақтады екен. Сол кезде ол отырған дивандар қозғалады деген. Қозғалады деген. Қараңыз. Ол сөзін хадиспен байланыстырып айтады сол жерде тапсыршы. Дивандар қозғалып, ана дивандарда отырады деген нәрсе сол екен. Дивандар қозғалып, дәл сен қалаған кезде ана жақтағы жәннатта отырған бауырың да сені көруді қалайды. Осылайша күллі дивандар патшалықтардан шығып бір-біріне кеп тіркеліп қосылады деген. Әр қайсы дивандарда отырып өздерінің осындай патшалықтың ішінде, жәннат патшалығының ішінде бір-біріне қарайласып отырып сөйлеседі деген. Мінекей қажылар, Аллаһ тағала осы сапарымыздағы бір-бірімізге жасаған дұғамызды қабыл қылып, жасаған құлшылықтарымызды қабыл қылып, жәннаттың ішіндегі осындай ұлы нығметтермен қауыштырсын. Әмин. Осы сөзімді айтып, Алладан өзім үшін және баршамыз кешірім сұраймын. Аллаһ тағала айтқанымызға амал етуімізді нәсіп етсін. Елге барған кезде шынымен де Алланың қонақ қып шақырған, сүйіп шақырған қажы құлы болатындай, тек қана Алла сүйетін амалдарды жасауды, Алла сүйетін ғана жерлерде жүруді өзі сәттілігімен жәрдем беріп нәсіп етсін. Әмин. Дұға етшілік.